Ақтөбеде 10 коммуналдық базар мен 2 әлеметтік дүкен ашылды. Тағы бірнеше шағын аудан мен ауылдарда арнайы алаңдар әзірленіп жатыр. Қалада тұрақтандыру қорының өнімдері нарықтағыдан әлдеқайда арзан бағамен сатылады. Бағаны тұрақтандыру мақсатында атқарылып жатқан жұмыстар жайында тілшіміз тарқатсын. Коммуналдық базар мен әлеметтік дүкен сөрелеріндегі азық-түлік бағасы едәуір арзан. Әсіресе жеміс-жидек пен көкөністің бағасы төмен. Қаладағы коммерциялық сауда орындарында картоптың келісі 70-80 теңге болса, мұнда 55 теңгеден аспайды. Тәтті бұрышты басқа жерден 140 теңгеге алсаңыз, әлеметтік дүкенде 110 теңгеден сатылуда. Нигде таких цен нету. Ешерде мұндай баға жоқ. Мысалы, супермаркет жерлерінде кәдінің келісі 161 тенге болса, мұнда 130 тенгеден тұр. Хиардың бағасы басқа түкендерде 200 тенге. Ал мұнда арзан. Мен жиі келемін, осындай түкендер қажет. 15-20 тенгеге салыстырмалы арзан болады біздерде. Социальный пункттан келіп атқандар жоқ, олар қымбатталмады. Олардың бағалары қалай келіп атыр, бір айда солай тұрады. Наурыт, олар арзандап атыр. Күріштері, шекерлері арзанды. Әлеуметтік дүкендерге өнімдер тұрақтандыру қорынан әкелінеді. Сонымен бірге өңір аралық кооперация арқылы көрші облыстардан жеткізіледі. Күріш Қызылордадан, ас тұзы Аралдан, ұн Қостанайдан, көкөніс Батыс Қазақстан облысынан келеді. Оған қоса жергілікті тауар өндірушілердің өнімдері қойылған. Әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының өкілдері бағаны қатаң бақылауда ұстайтындарын айтады. Себебі мұндағы азық-түлікті қымбаттатуға негіз жоқ. Әрі базарларда сауда орындары ұсақ шаруаларға тегін беріледі. Олар өз өнімдерін делдалсыз әкеледі. Баға қазір бізде міндетті түрде сақталуда. Бағаны міндетті түрде біз бақылауды ұстаймыз. Осы Ақтөбе қаласында басқа да мөлтек аудандарында осы 10 шағын коммуналдық базарлар салыну жоспарланды. Сонымен қатар қаладағы ең ірі коммуналдық базарда сенбі сайын жәрмен көтеді. Қар түскенше әр ауданның шаруалары өз өнімдерін әкеліп тұрады. Азық-түлік бағасын тұрақтандыру қорын толтыру жұмыстары басталып кетті. Бұл қоймада 1214 тонна көкөніс сақталады. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе, Хабар 24.